Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Бүгін маусымның 8-і жұма. Осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурд одырмада Айткүл Садықова. Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев Ватикан мен Италияға барып, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан Рим папасы Франциск-ті Астанадағы әлемдік діндер съезіне қатысуға шақырды. Ватиканда киелі тақтың мемлекет хатшысы Пьетро Паролинмен кездесіп, халықаралық күн тәртібінің негізгі мәселелері бойынша келіссөз жүргізді. Сенат төрағасы Қазақстан мен Ватикан арасындағы дипломатиялық қатынастар орнаған 26 жылда жоғары деңгейдегі өзара толық түсіністік пен сенімге негізделген сындарлы ынтымақтастық қалыптасқан атап өтті. Жүздесушілер жаһандық қауіпсіздікті нығайту және діндер, мәдениеттер мен өркениеттер арасындағы үнқатысуды жалғастыруға екі мемлекеттің ұстанымдарының жақындығын атап өтті. Облыс әкімі Қырымбек Көшербаев Қазақстан Республикасындағы Ресей Федерациясының төтенше және өкілетті елшісі Алексей Бородовкинмен кездесті. Мен Қызылорда облысына табан тірегеніме қуаныштымын. Қазақстанға келгелі бұл екінші сапарым. Облыс әкімі Қырымбек Елеуұлымен кездесу барысында ашық әңгіме өрбіттік. Екі ел арасындағы байланыс, оның ішіндегі білім саласындағы интеграция, орыс тілінің мәртебесі, Байқоңырдағы әлеуметтік ахуал, бәйтерек жобасын жүзеге асыру бағытындағы істер бойынша пікір алмастық. Не десек те, қос мемлекеттің бірлігіне Путин мен Назарбаев ұйытқы болып отырғанын баса айту керек. Сондай-ақ облыс әкімі Қазақстандағы Германияның бас консулы Йорн Розенбергпен кездесті. Қызылордада осыдан 2 жыл бұрын Байқоңыр инвестициялық форумында болғанмын. Жуырда Аралда болдым. Ондағы мақсат ахуалды өз көзіммен көру. Экологиялық ахуалды жақсарту бағытында нақты қандай көмек ұсына алатынымызды таразылау. Күзде Қызылордада өтетін дәстүрлі форумға бір топ неміс инвесторларымен келемін деп жоспарлап отырмыз. Өз кезегінде дипломатиялық миссия өкілдері біздің аймақпен әріптестік орнатуға қызығушылық танытып отырғанын алға тартты. Облыс орталығында дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күніне арналған салтанатты шара болды. Басқосуда аймақ экологиясын жақсартуға үлес қосып жүрген мамандарға құрмет көрсетілді. Елімізде дәл осыдан 30 жыл бұрын экология саласы құрылды. Содан бері қоршаған ортаға кесірі тиіп жатқан зардаптар ашық айтылып, оны жою жолдары қарастырыла бастады. Әсіресе Сыр өңірі экологиялық апаттың ошағы болатын. Әлемді алаңдатқан арал, бүйірдегі Байқоңыр, одан қалды өндіріс орындары бәрі-бәрі табиғатты тұншықтырып жатты. Экологтар зардаппен күресудің жолын ұсынды. Елбасының өзі бұл мәселені назарда ұстап, Сарат жобасын қабылдап, ғарыш айлағына қатысты талаптар қойды. Яғни протон зымырандарын ұшыру қысқартылып, 2026 жылы оларды мүлдем ұшырмау туралы шешім қабылданды. Жалпы аймағымызда экологиялық ахуал жақсарту бағытында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бастысы мұнай кеніштерінде ауаға жағылатын газ тоқтатылды. Есесіне ілеспе көгілдір отын тұрғындар игілігіне жаратылуда. Автокөлік дөңгелектерінің қалдықтары қайта өңделіп, Ресей мен Қытайға экспортталуда. Жылу орталықтарында жағылып жатқан көмір қалдықтары шелдегі цемент зауытына шикізат ретінде пайдаланады. Ауыл шаруашылығында 30-дан астам қожалық күн мен желден электр энергиясын алып отыр. Бұның барлығы қоршаған ортаға тигізетін залал мөлшерін азайтары анық. Айтпақшы, талапқа мойынсұнғандарға айыппұл салынады. Мәселен, соңғы 5 жылда қоршаған ортаны ластағаны үшін мұнай компанияларына 51 миллиард теңге қаржы өндірілген. Мы создали уникальную карту. Нигде нет. Ни в Союзе бывшем, ни в СНГ, ни в республике нашей.
Бізде еш жерде балама шоқ карта бар. Онда жет ауданның жағдайы толық бақыланып отырады. Экологиялық ахуалдың төмендігін байқасақ, жергілікті билікке ескертеміз. Жағдайдың дұрысталған бақылауда ұстаймыз. Сондай-ақ денсаулық басқармасымен де тығыз байланыстамыз. Адамдарға келіп жатқан залалды айтамыз. Олар алдын алу бағытында жұмыс жасайды. Бізге облыс әкімшілігі үлкен қолдау білдіріп отыр. Алғысымыз шексіз. Жиын соңында қоршаған ортаны қорғау саласындағы ұйымдардың үздік қызметкерлеріне облыстың және энергетика министрлігінің құрмет грамотасы алғыс хаты табыс етілді. Ал саланың майталман мамандарына экология саласының үздігі төсбелгісі тағылса, экология департаментінен арнайы автотехниканың сертификаты табысталды. Тажмұрат Әлжан, Бөгенбайұлы Селов, Жангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Жалағаш ауданындағы Таң ауылында жасыл экономикаға бағытталған тың жоба жүзеге асырылуда. Манақ баба шаруа қожалығы 5 гектар сортаң жерді озық технологияны қолдану арқылы жемісі жайқалған оазиске айналдыруды қолға алды. Эко жобаны Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы аясында Еуропалық одақ қаржыландырып отыр. Шағын ферманың салтанатты ашылуына облыс әкімі Қырымбек Көшербаев қатысып, тың бастамаға сәттілік тіледі. Бұрын Манақ баба қожалығы электр энергиясы ауызсу секілді инженерлік инфрақұрылымдық жүйелердің ізі жүрмеген жапандаладағы қарапайым шаруашылықтардың бірі болатын. Бүгінде Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасымен Еуропа одағының қолдауымен 9 инновациялық технологиямен қамтылған әлеуеті мол фермаға айналып шыға келді. Жалпы құны 800 мың еуроны құрайтын экожоба құмшауыт сортаң жерлерді қайта қалпына келтіріп қана қоймай, шаруалар үшін бау-бақша көкөніс өсіруіне де қолайлы жағдай туғызып отыр. Біз мына энергияны үнемдеу, энергия тиімділігін арттыру мақсатында жұмыстарға кірістік. Бірақ бұл ең алғашқы қадамдар. Енді облыстың жағдайында мынау Арал-Сырдария бассейні су көлемі азаюына байланысты жаңа жолдарын ашуымыз керек. Сондықтан бұл потенциалымыз бар. Әсіресе мына жайылымдық жер мен жерасты су көздерінің молдығы агросекторды дамытуға үлкен потенциал деп ойлаймыз. Соның бірі тиімді пайдалануымыз керек. Алғашқы кезеңде шаруашылық 3 гектар аумаққа алма бағы мен 2 гектарға көкөніс дақылдарын еккен. Бақша жемістері жерасты суын пайдалану арқылы тамшылатып суару әдісімен күтіп бапталуда. Барлығы автоматтандырылған. Ол үшін күн және желден энергия өндіретін заманауи қондырғылар орнатылған. Жалпы осындай тың технологияларды қолдану арқылы қожалық жылына бір ғана электр энергиясынан 29 миллион теңге көлемінде қаржы үнемдейді екен. Шалғайдағы бұл ферма жаңа технологиялар мен заманауи тәсілдерді енгізу арқылы шаруашылықтың әлеуетін қалай арттыруға болатынын айқын көрсетіп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы Қызылорда облысында осындай тың бастамаға қолдау көрсеткеніне дән риза. Алдағы уақытта әріптестік байланысына қайып, көптеген жобалар жүзеге асырылатынына сенімдімін. Жалпы қазіргі таңда арал экологиясының зардабынан облыс аумағындағы 73 мың гектардан астам суармалы жерді сор басқан. Ал одан ұшқан тұз аймаққа ғана емес, әлем экологиясына кері әсерін тигізуі мүмкін. Сондықтан осындай шөлейтті өңірлерді қолдап, жасыл белдеуге айналдыруға Еуропалық одақ қашанда көмек қолын созуға әзір, дейді халықаралық ұйымның өкілі. Біз осы жобаның жүзеге асырылғанына өте қуаныштымыз. Өйткені бұл кішкентай бастама, үлкен жобалардың тек басы ғана. Еуроодақ неге мұндай жобаларды қаржыландыруға мүдделі деп ойлайсыздар? Себебі арал өңірінің экологиялық ахуалы тек Қазақстанды ғана емес, барша адамзат баласын толғандыратын күрделі мәселе. Қоршаған ортаны жақсартуға келгенде біздің ұйым әлі де қаржылай қолдау көрсете бермек. Тың жобаға құйылған қомақты қаржыны қожалық 5 жылда өтуге мүмкіндігі бар. Суару әдісімен 5 гектар жерден 300 тоннаға дейін өнім алуға болады. Алдағы уақытта игі бастаманы өзгеде шалғайдағы шаруашылықтарға енгізу қажет ақ. Әділбек Жақанов, Иса Шәріпов, Жангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Жер кодексіне енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды түсіндіру мақсатында өңірімізге арнайы ведомство өкілдері келді. Айта кету керек, түсіндіру жұмыстары республикада ең бірінші біздің облыстан бастау алып отыр. Бұл заң бүгінде қоғамдық резонанс туғызған құжат болғандықтан соңғы енгізілген өзгерістер мен толықтыруларды халыққа түсіндіру аса маңызды, дейді арнайы топ өкілі. Кіргізіп отырған өзгерістер бұл ауыл шаруашылық жерлерін жетілдіру бірінші. Оларды жаңағы халыққа ауыл шаруашылық жерлерін алатын кезінде жаңағы тұрған жер учаскесін алу үшін аукционға конкурс арқылы берілетін болатыны, ол сол мәселелер жайды, ол конкурстың қалай өтетіні, олардың процедуралары және ол комиссияның ішінде
мүшесі қанша 50%-дан жоғары қоғамдық кеңестер болатындығы, олардың жаңағы жариялығы, прозрачность дейміз, барлықта сол туралы қазір жаңа түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырық. Жұмыстары мейлінше барлық мүдделі топты қамтитын болады. Әсіресе бұл ретте агросала кәсіпкерлері үшін аса маңызды. Бүгінгі жер кодексінің енген өзгерістерді талқылау, оларды түсіндіру мәселесі өңір кәсіпкерлері үшін өте маңызды деп ойлаймын. Яғни атап айтатын болсақ, құрамында енген 1% болғанда да жаңағы отандық кәсіпкерлердің шетелдік жарғылық капиталында шетелдік азаматтар болса, оларға жер берілмейтін болды мүлдем. Сондай-ақ жер беру комиссиясының құрамын 50%-ын мемлекеттік емес қоғамдық ұйымдардан мүшелерін қатыстыру қарастырылған өзгерістерге сәйкес. Бұл дегеніміз өте бір қуантатындай жаңалық. Қазақстандықтарға ауыл шаруашылығына арналған жерлерді жалға беру конкурстық негізде жүзеге асады. Яғни егістіктерді жалға берудің жеке тәртібі белгіленді. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрлігі жер ресурстарын басқару комитетінің мамандары аймақ кәсіпкерлерімен кездесуінде айтып өтті. Жаңа заң нормасы жер беру тәртібінің ашықтығы мен айқындығын қамтамасыз етуді көздейді. Әрі жемқорлықты болдырмау үшін әр аймақтағы жер комиссияларының құрамына қоғамдық кеңестер мен ұйымдардың өкілдері енгізілбек. Олар конкурсқа қойылатын жерлер тізбесін бекіту ісіне де атсалысады. Бұл нормалар жерді бөлудегі жергілікті тұрғындардың қоғамдық пікірін ескеру үшін енгізілген. Егер олармен келісілген жер учаскелері, содан кейін барып, 3 күннің ішінде әкімдікпен бекітіледі. Бекітілген жер учаскелеріне кейін 45 жұмыс күннің ішінде жерге орналастыру жұмыстары жүргізіліп, кейін олар конкурсқа шығарылатын болады. Сондай-ақ жетілдірілген заңнамаға сәйкес ауыл шаруашылық жерлерін ұтымды пайдалану қатаң бақыланады. Осы мақсатта ауыл шаруашылығы министрлігі үздіксіз мониторинг жүргізуді көздейді. Мәселен, суармалы егіс алаңдарын жалға алған фермерлер әр 3 жыл сайын, ылғалды жерлерді жалға алушылар 5 жыл сайын жерді сараптамадан өткізуі тиіс. Конкурс мәселесі бұрыннан да ең қиын мәселе еді. Оны тек қана әкімдіктің ішіндегі басқа ғана адамдар шешетін еді. Қазір соның конкурс комиссияның құрамында 50% қоғамдық ұйымдар болу керек деген, бұл да бізді үлкен толғандырып жүрген мәселе еді. Бұл мәселесі жақсы да шешілген екен. Мемлекеттік қызметші болудың қандай артықшылығы бар? Ол үшін не істеу керек? Қандай қасиеттерді бойда қалыптастыру қажет? Осы және өзге де өздерін қызықтырған сауалдарға бір топ жас құзырлы ведомство басшысынан тікелей жауап алды. Бұл ашық есік күні 23 маусым мемлекеттік қызметшілердің кәсіби мерекесі қарсаңында жастар үшін жасалған көзайым кездесу десе болады. Мемлекеттік қызметші болуға әркімнің бар таласыды демекші, мансаптық өсу мүмкіндігінде қатысты кіші буынды қызықтыратын сауалдар болды әрине. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Абзал Мұқимов жастарды елдік мүдде жолында еңбек етуде ұстанатын қасиеттерді алға тартты. Ол елжандылық, біліктілік, ізденімпаздық. Жиналғандары тест тапсыру барысымен әкімшілік лауазымдарға орналасу тәртібі бойынша мағлұмат алды. Айта кетейік, облыста 3738 мемлекеттік қызметшінің штат бірлігі бар. Оның 7-і саяси мемлекеттік қызметші, 8-і А корпусының, қалғандары Б корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметшілері. Қызылорда облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері өзгеге өмір сыйла акциясы аясында қан тапсырды. Адам өмірі үшін маңызды шараға ЗК-169-5, ЗК-169-4 мекемелерінен 50 адам атсалысты. Облыстық қан орталығында жылына 5 тоннаға жуық қан жиналып, онан 35 түрлі өнім дайындалып, тиісті мекемелерге жіберіледі. Алайда бұл аздық етеді дейді мамандар. Сондықтан да мұндай акциялар жиі өтіп тұрғаны дұрыс. Барлық қызметкерлер қанға мұқтаж адамдарға өз еркімен қан беруде. Сонымен қатар бұл қайырымдық іс-шара жалғасын табуда. Ол кез келген адамның қолынан келетін істеп түсінемін. Облыс орталығында өзіңді менингиттен қорға тақырыбында акция өтті. Бұл күндері аймақ бойынша медицина мекемелері көпшілік арасында санитарлық ағарту шараларын ұйымдастыруда. Акцияның басты мақсаты халықты менингит ауруы туралы кеңінен ақпараттандыру және дерттің алдын алуда атқарылар шаралар туралы түсінік беру. Теміржол вокзалында өткен шарада медициналық бұрыштар ұйымдастырылды. Онда көпшіліктің дене қызуы мен қан қысымын өлшетуге мүмкіндіктер жасалған. Сонымен қатар тұрғындарға бір реттік бетперделер мен менингит дерті жайлы үнпарақтар үлестірілді. Ал мамандар менингококк инфекциясы оған қарсы екпе туралы көптің сауалдарына жауап берді.
Мен отбасым, мен садикте балалар, балабақшада балаларым бар. Олар не істейді, олар ауырып қалса ше, олардың ауырып қалған жағдайда не істеймін деп, алдын ала өздерін сол ауруға дайындайды. Психологически ол ойлау қабілеті арқылы бірінші ол ауруды өзінің отбасына шақырады. Сол үшін ол ауруды мақұл лагерге жібермеңіз, бассейнге жібермеңіз, бірақ садикке барған жағдайда ол балаңызды ауырып қалады, бірақ жіберейінші деген оймен, психологически оймен жібермеу қажет. Психологически көңіл күйге байланысты кез келген ауру. Сол үшін өзіңізді белсенді жүріңіз, көңілді жүріңіз. Ай, менингит басталды, жаңалықтан көріп, өзіңізді өзіңіз сол ауруға дайындамаңыз. Күндізгі шығарылымды осы жерден тәмамдаймыз. Назарларыңызға рахмет. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterka.kz-тен Қызыл Орда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал енді бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәніменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгілеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар қонақ үйімен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, кел ендеше ләззат алсын жан сана. Ауданда күндіз 30, түнде 17 градус жылы болады. Қазалыда ауа температурасы күндіз 31, түнде 18 градус жылыны көрсетеді. Байқоңыр қаласында күндіз 32, түнде 19 градус нөлден жоғары. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 32, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндіз 33, түнде 20 градус жылы. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 34, түнде 21 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз сынап бағанасы 35, түнде 22 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 36, түнде 23 градус жылы болады. Қызылордада күндіз 35, түнде 20 градус нөлден жоғары. Ақш доллары 333 теңге 8 тиын. Евро 393 теңге 67 тиын. Ресей рублі 5 теңге 38 тиын. Тайюаны 52 теңге 9 тиын.